үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін Қазақстанның жол талғамайтын көлігі мен Жапонияның алып сатарлары туралы айтамыз. Алып сатарлар мен ланкестерге тосқауыл. Жоба жүзеге асса, концерттерде қауіпсіздік күшейтіліп, билет құны арзандайды. Шынжырлы модуль. Айбар есімді отандасымыз кез келген көлікті жол талғамайтын көлікке айналдырады. Жапонияда алып сатарлармен күрес басталды. Соңғы кезде концертке деген билет тапшылығы байқалады. Болса да бағасы аспандап тұр. Екінші мәселе сол шарадағы қауіпсіздіктің сақталуы. Ол үшін билет алушыларды идентификациялау жүйесі енгізілді. Алдымен бір көрерменді кемінде екі рет суретке басу керек. Ол билет алып жатқандағы және концертке кіреберістегі сәттері. Тапирс компаниясының өкілдері осындай ұсыныспен шықты. Сонда ғана ауқымды қоғамдық шаралар қауіпсіз болатындығы айтылады. Жапон фирмасы концерт, көрме, фестивальге келушілерді идентификациялайтын арнайы құрылғы әзірлепті. Алдымен алып сатарлардың есік алдындағы әрекетіне тосқауыл қою керек. Екіншіден келушілер жайлы мәлімет ланкестік әрекетті алдын алып, жаппай тәртіпсіздіктерді де болдырмауы тиіс. Жүйе кемі екі сурет басады. Алғашқысы билет алып жатқандағы, кейінгісі кіре берістегі сәті. Сөйтіп ол суреттер салыстырылады. Сол кезде ғана біз келген адамға қатысты барлық мәліметті біліп отырамыз. Жаңа жүйені әзірлеушілердің айтуынша, оның басқаларынан қарағанда өткізгішті қасиеті жоғары екен. Ендеше концертке кіре берістегі көрермен кезегі тез жылжиды деген сөз. Ал келген қонақтар өздерін қауіпсіз сезінеді. Енді еліміздің батысынан жеткен жаңалық. Айбар есімді отандасымыз бір сағаттың ішінде кез келген темір тұлпардан шынжыр табанды көлікке айналдырады. Ол үшін тәжірибесі де жеткілікті. Көп жылдық еңбектің нәтижесінде шынжырлы модуль әзірлепті. Қарсы келе жатқан бұл көлікті көрген адам екі түрлі сезімде болады. Алдымен оның бойын қорқыныш билейді, екіншіден басқарып отырған адамның орнында мен болсам ғой деп армандайды. Иә, шынымен бұл көлік жол талғамайды. Мейлі омбығар, саз батпақ болсын. Айбар Құспанов техникалық даму бойынша ұлттық агенттік бағдарламасы грантының иегері атанды. Сөйтіп шынжырлы модульдің алғашқы үлгісін жолға қойды. Қолым босай қалса, қала сыртына тартып кеткенде жөн сынаймын. Балыға олаймын, аңға шығамын. Осының арқасында көлік жүре алмайтын талай жерді көрдім. Сөйтіп көпшілікке қол жетімді техника шығарсам, қалай болар екен деген ой келді. Міне, шынжырлы модуль осы ізденісінің нәтижесі. Шынжырлы кешенді басқару қиын емес, оны тіркемеге салып, алып жүру керек. Ал күрделі учаскелерден өту үшін сол платформаны түсіріп, көлікті үстіне шығарған жөн. Кейін доңғалақтары шешіліп, модульге бекітіледі. Әрекетсе бір сағат уақыт кетер. Арнайы тәжірибе де қажет емес. Көліктің дөңгелегін ауыстырып білсеңіз жеткілікті. Модульдің бір кереметі оның үстіне кез келген көлікті шығаруға болады. Қанатқақты жоба ретінде Айбар Ниваға арналған платформа әзірлепті. Енді бұлай өзгеріп шыға келген автокөлік ебедейсіз үлкен болып көрінетіні шындық. Бірақ жылдамдыққа бұл кедергі емес. Модульдегі көлік сағатына 55 шақырымды бағындырды. Дифференциалды бұрылу деген термин бар. Барлық шынжырлы трактор, танктерде қолданылады. Келе жатқан көліктің бір борты кілт тоқтап, екіншісін қозғалысқа келтіру арқылы көлікті бұрып аламыз. Айбардың сөзіне сенсе, қазірдің өзінде тапсырыс берушілер көп. Фермер, балықшы мен аңшының өзі бұл көлікке қызыға қарайды. Кейде шынжырлы модульді көріп, сұрастырып жататындар да бар екен. Өнертапқыштың негізгі мақсаты жедел қызмет түрлерін жеңіл және жол талғамайтын көлікпен қамту. Отандық өнім шетелдік үлгілерден әлдеқайда арзан екен. Осымен өзекті ара қызықты ақпараттарымыз тәмәм, бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарда хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтынан оқи аласыздар. Келесі де кездескенше.